Сәлеметсіздерме оқушылар. Сіздерді аппараттық коммуникациялық технологиялар сабағына қарсы алғаныма қуаныштымын. Бүгін презентация тақырыбын жалғастырамыз. Сабағымыздың тақырыбы презентацияны безендіру. Бүгін сабақта сіз үйренесіз презентацияны безендіруді, презентацияның бет параметрлерін ауыстыруды, презентацияны безендіруде дайын шаблондарды қолдануды. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын, алдыңғы сабақта өткен тақырыпты қайталап алайық. Презентация қандай бағдарлама арқылы құрылады? Слайд дегеніміз не? Жауабын тексерейік, балалар. Презентацияны қандай бағдарлама арқылы құрады? Дұрыс, балалар. Презентацияны Microsoft PowerPoint бағдарламасы арқылы құрады. Слайд дегеніміз не? Презентацияның әрбір беті слайд деп аталады. Жарайсыңдар, балалар. Презентацияны қалай безендіруге болады? Презентацияны PowerPoint бағдарламасындағы дизайн мәзірі арқылы безендіре аламыз. Слайдқа фон қою үшін дизайн мәзірінен дайын фондардың бірін таңдаймыз. Егер дайын фонның түсін ауыстырғымыз келсе, түстер батырмасын басып, қажетті түсті таңдауға болады. Презентацияның бет параметрін ауыстыру үшін дизайн мәзірінен размер слайда, настроить размер слайдов командасын орындаймыз. Пайда болған терезеден кітап түрінде немесе альбом түріндегі бағытты таңдап, окей батырмасын басамыз. Өз қалауымыздағы фон стилін жасау үшін фон пішімі командасын таңдаймыз. Фон пішімін ауыстырудың 4 түрі бар. Бірінші түрі бір келкі құйып бояу. Слайдты бірыңғай түске бояйды. Екінші түрі градиентті құйып бояу. Бір түске екінші бір түсті бірте-бірте араластырып бірыңғай түске бояйды. Үшінші түрі сурет немесе текстура. Текстура батырмасын басу арқылы дайын суреттері бетіне көрінетін фонды қоюға болады. Төртінші түрі өрнекпен құйып бояу. Слайд фонын сызық пен нүктенің үйлесімімен бояйды. Өзімізге ұнаған фон түсін таңдағаннан кейін барлығы үшін қолдану применить ко всем батырмасын таңдап, барлық слайдтар осы түске боялады. Оқушылар, тұжырымдамалардың ақиқат немесе жалған екендігін анықтаңыздар. Презентацияны PowerPoint бағдарламасында дизайн мәзірі арқылы безендіре аламыз. Егер дайын фонның түсін ауыстырғымыз келсе, онда басқа түс таңдауға болмайды. PowerPoint бағдарламасы графикалық кескіндерді жасауға арналған бағдарлама. Балалар, дұрыс жауабын тексеріп көрейік. Презентацияны PowerPoint бағдарламасында дизайн мәзір арқылы безендіре аламыз. Дұрыс, балалар, бұл бізде ақиқат. Егер дайын фонның түсін ауыстырғымыз келсе, онда басқа түс таңдауға болмайды. Я, балалар, бұл бізде жалған. PowerPoint бағдарламасы графикалық кескіндерді жасауға арналған бағдарлама. Бұл да жалған аппарат. Жарайсыңдар, балалар, тапсырманы жақсы орындадыңдар. Сабақты қорытындылай отырып, кері байланыс жасап жіберейік. Мен білдім. Маған
ұнады, мен қиналдым деген сөйлемдерді аяқтап жазыңыздар. Балалар, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.